сүт халық ең көп тұтынатын тауар түрі. Алайда көбіміз сүттің қай түрінде табиғи құндылықтары барынша сақталғанын біле бермейміз. Ағырғанның пастерленген, ультрапастерленген пакеттерде немесе қағаз қораптарда болатын түрлері бар. Осыған байланысты өнімнің сақтау мерзімі де әртүрлі. Ал әрбір сатып алушы ең алдымен өнімнің жарамдылық мерзіміне назар аударған абзал. Сақтау мерзімі неғұрлым аз болғаны дұрыс. Бұл көрсеткіш өнімнің құрамында химиялық қоспалар жоқ дегенді білдіреді. Сүт және сүт өнімдері ең күрделі, ең пайдалы адам организмдер саналады. Сондықтан мына сүт өнімдері көп таралған, ассортимент өте кең. И мына сауда орындарға барған кезде тұтынушыларға дұрыстап қарау керек. Қандай өнімді алу, қай өнім адам организмге шипалы болады, соны бәрін қарап таңдау керек. Пастерленген сүттерді залалсыздандыру технологиясы аз уақыт ішінде іске асатын болғандықтан сүттің табиғи құндылығы жоғары болады. Сәйкесінше сақтау мерзімі де аз. Ал қораптардағы ультрапастерленген сүттерді жоғары температурада ұзақ уақыт залалсыздандыратындықтан сақтау мерзімі де ұзақ болады. Алайда мұндай өнімнің ағзамызға берер пайдасы жоқтың қасы. Құрғақ сүт өнімі ол табиғи де өнім деп саналады. Оның зияны ешқандай жоқ. Тек қана бір жағдай бар. Мына құрғақ сүтті кептіреді ғой жоғары температурамен. Сол себептен витаминдер, әсіресе мысалы суда еритін витаминдер С, В тобы кішкене азаяды. Сонымен қатар ферменттер жойылады. Сол болмаса ол табиғи сүт өнімі деп саналады. Жалған сүтті әзірлеудің түрлі тәсілдері бар. Мысал ретінде Қытай меламинін келтіруге болады. Бұл пластмассалық бұйымдар өндірісінде қолданылатын химиялық зат. Шетелдік өндірушілер оны сүтті нәрлі етіп көрсету үшін қосады екен. Сапалы сүт өндіру үрдісі аса қиындықты қажет етпейді. Бар болғаны бірі зеңгі баба саналатын төрт түлік малдың бірі сиыр керек. Сүт жоғарғы сапалы болу үшін ірі қара күйлі болуы тиіс. Бақыт Жақаш, Елдар Мұқаш, Күлі Боян, Алматы.